Саламатты Қазақстан пойызы Қостанай облысының Шалғайдағы шағын бекеттерін аралап жүр. Көшпелі емхана дәрігерлері екі аптаның өзінде 2500 адамды қабылдап үлгерді. Пойыз вагондарының іші заманауи медициналық құрылғылармен жабдықталған. Шалғайдағы елмекен тұрғындарының денсаулығын тексеру үшін жолға шыққан арнайы бағыттың жұмысымен біздің түсіруші тобымызда танысып қайтты. Пойыз Притобольск бекетіне кеп тоқтады. Бар жоғы 500 түтіні бар шағын кент облыс орталығынан 150 шақырымда жатыр. Саламатты Қазақстан пойызына мінген дәрігерлердің қабылдауына жақын жатқан ауылдардан тұрғындар ағылуда. Хирургқа бардым, терапевтқа бардым, окулистқа бардым. Бәрі жақсы қарсы алып жатыр. Осылай бәрімізді өте қуаныштымыз. Осылай бір жаққа шығу бізге қиын. Саламатты Қазақстан пойызымен 15 дәрігер ел аралап келеді. Олардың кабинеттерінде жаңа медициналық құрал жабдықтардың кең түрі бар. Шағын операция бөлмесімен зертханада қарастырылған. Очень много. Қан диабеті, яғни сусамырдың алғашқы белгілері табылған сырқаттар қатары көп. Әлеуметтік маңызы жоғары сусамыр, іш құрыл жарасы, қан қысымы анықталып жатыр. Көпшілігі сырқатқа шалдыққанынан хабарсыз. Көшпелі емхана олардың ауруын анықтап, емделу жолдарын түсіндірді. Эндоскопист Ришат Ғабидуллин күніне 20-ға жуық адамды қарайды. Ауылда асқазан ауруына шалдыққандар өте көп екенін айтады. Біз асқазан жарасы бар талай науқасты анықтадық. Екінің бірі гастритпен ауырады. Сонымен қатар екі адамның қатерлі ісікке шалдыққан анықталды. Станцияда аялда уақыты тұрғындардың санына байланысты. Ірі станцияларда дәрігерлер екі күн бойы тұрғындарға қызмет көрсетеді. Алда әлі 9 станса бар, бұдан соң пойыз Павлодар облысынан жол тартады. Гаухар Мұхатаева, Наталья Строкова, Ермек Мухамедияров, Қостанай облысы 24 кезеді.